Шығыс Қазақстан облысы Аягөз ауданына қарасты Мың Бұлақ ауылының тұрғындары сапалы ауыз суға жармай отыр. Бірнеше жыл бұрын мемлекеттік бағдарлама бойынша жобалық сметалық құжат жасалып, орталықтандырылған су жүйесі тартыла бастаған. Дегенмен әртүрлі себептермен жоба аяқсыз қалды. Қазір 500-ден астам халыққа ауылдағы 6 құдық тек бірнеше сағат қана жұмыс істеп тұр. Мәселе қашан шешімін таппақ? Ол туралы осы облыстағы меншікті тілшіміз Болат Көкенайұлы айтып береді. Осыдан 2 жыл бұрын мемлекеттен қыруар қаражат бөлініп, орталықтандырылған су жүйесі тартылады дегенде ауыл тұрғындарының қуанышында шек болмаған еді. Алайда ол қуаныш ұзаққа созылмады. Жоба аяқсыз қалды. Мердігерлерден мұра болып мұндай шеңберлер қазір көшеде қаңтарылып жатыр. Әзірге тұрғындар 50 жыл бұрынғы ескі құдықтардан су ішіп отыр. 12.5-да қосамыз, бірде өшіреміз. Бірақ қосамыз. Өйткені мына үлкен насос глубинный 200 мың тұрамыз өзі. Содан кейін ешкім бұл жанып кетсе тағы сусыз қаламыз ба деп қорқамыз, бірақ уақыт қосамыз. Су мәселесі өте ауырлау енді. Свет болмаса мынада су жоқ. Свет аяқ астынан өшіп қалса, қат жел болса, ауылда свет өшіп қалса мынада су жоқ, халық отырып қалады. Жазда енді бірден мысалады ғой, үйдің астына мынау ұсақ түйек. Тірліктің несі ғой енді оның бәрі. Солтан Қазақсақал құдықты қосып өшіру жұмысын өз мойнына тегін алған. Яғни оған жалақы төленбейді. Өйткені ауылдағы тіршілік нәрі ағып тұрған 6 құдық ешкімнің теңгерімінде жоқ. Халық өз күшімен ұстап отыр. Ауыл әкімі де ел игілігі үшін өз қаражатына бір құдықты жөндеп қойыпты. Мұның бәрі амалсыздықтан дейді тұрғындар. Бұл құдықтың өзі үлкен болған. Содан кейін қабырғасы кетіп жатқаннан кейін біз ағамыз екеуміз келіп бұзып кішірейтіп жасатып енді мынау осы маңайдағы көрші көліндер осы жерден су алады. Су жақсы, таза. Өмір бақи осы жерден су ішіп жатырмыз. Автоматты бәрін өз күшімізбен жасаймыз. Содан кейін насосы жанып кетсе, насосын өзіміз сатып аламыз. Алматыда бар, Семейден бар, алып келеміз. Осы суға тәуба дейміз. Неғұрлым су тартылғаны әр үйде болған дұрыс қой. Шама келгенше тасып жатырмыз енді үйімізге. Сол тезірек үйлерге тартылса дейміз суымыз. Ал ауыл шетінде тұратын Тілеуғазы Жеткеев болса, қыс ішінде омбығар мен алыстан су тасу оңай болмағандықтан өз ауласынан құдық қазып алыпты. Біз енді анау 500 метр жерін тасимыз, бұрын таситынбыз. Биыл енді қысылған соң былтыр көктемде қазып алдым осыны. Көктемде қазып, қолмен қаздық. 20 метр жерден тұрбамен су арқылы қазып, су шығарып алдық. Барымыз сол енді ана бұрын қазылған нелер сол күйі жатыр. Білмейміз. Тазамайды, ішіп жатырмыз. Енді бізге ел сияқты үйге су кірсе деп ойлап тұрмыз. Бұрын қазып өткен суды қайтадан жасап берсе соны. Мұңбұлақ ауылдық округі бойынша айтатын болсақ, онда мердігер компания жауапсыз танытып, шартты бұзған болатынбыз. Ендігі жолы осы сол жұмыстарды қайта жалғастыру мақсатында арнайы мемлекеттік сатып алу жұмыстары жүргізілуде. Ол жұмыстар мердігер компания анықталғаннан кейін ол жұмыстарды биыл аяқталу көзделуде. Тұрғындардың тарапынан түскен сындар, жаңағы қоғамнан түскен сындар бәрі ескерілетін болады. Жаңағы болған кемшіліктердің бәрін жойып, қайтадан жұмыстар жасайтын боламыз. Бұрынғы мердігер жоба бойынша тартылуы тиіс 14 шақырымның тек 9 шақырымына құбыр салған. Оның өзі сапасыз әрі уақытынан кешіккенін айтады тұрғындар. Ал жергілікті атқамінерлер биыл осы олқылықтың бәрін орнына келтіріп, ауылды сапалы ауыз сумен қамтуға уәде беріп отыр. Болат Көкенайұлы, Медет Өмірханов, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы Аягөз ауданынан.